Ақмола облысының үш ауылында жаңа медициналық нысан ашылады. Оның бірі Елорда іргесіндегі Қоянды ауылында бой көтерсе, екеуі Атбасар ауданына қарасты елді мекендерде салынып жатыр. Медициналық пункттер тиісті қондырғылармен толық жабдықталып, қажетті мамандармен қамтамасыз етіледі. Сочинский ауылында қазіргі медициналық орталық әбден ескірген, сондықтан ауыл тұрғындары жаңа нысанның ашылуын асыға күтіп жүр. Құрылыстың жобалық сметалық құжатын жергілікті кәсіпкер өз қаражатына дайындаған. Ал медициналық мекеме тек Сочинскені ғана емес, көршілес тағы екі ауылдың тұрғындарына да қызмет көрсетеді. Біздің қазіргі медициналық пунктіміз тозығы жеткен үйдің ішінде орналасқан. Сол себепті тұрғындар осы нысанның ашылуын тағатсыздана күтіп жүр. Мұнда қажетті медициналық қондырғылар толық жеткізіледі. Ол жобада қарастырылған. Сондай-ақ жыл соңына дейін бір терапевт дәрігері келіп жұмысқа кіріседі. Аймақтағы ауылдық медициналық мекемелердің 73% ескірген, оларды жаңартып қалыпқа келтіру кезең-кезеңімен жүргізіледі. Мәселен, осы жылдың өзінде 14 нысан жөндеуден өтті. Оған 2 миллиард теңгеге жуық қаржы бөлінген. Модернизация сельского здравоохранения. Ауылдық жерлердегі медициналық пункттерді жаңғырту жұмыстары ұлттық жоба аясында жүргізілуде. Біздің облыс бойынша жоба негізінде 38 нысан салынады деп жоспарланған. Соның 14-нің жобалық сметалық құжаты дайын. Құрылыс жұмыстары келер жылы басталады. Ауылдардан бөлек кейбір аудан орталығындағы емханалар да күрделі жөндеуді қажет етеді. Мысалға, Біржан Сал ауданының ауруханасы қазір апатты жағдайда, сондықтан мұнда 200 орынға шақталған жаңа емхананың құрылысы басталды. Абзал Балтабаев, Тұрпалян, Ақмола облысынан хабар 24.